Оңбаған такси. А, а, кел, ё-моё. Мен қаяққа кетіп қалды анау, ё-моё. А, оңбаған. А, блин, жарайды енді. Йоу, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге бұл мен, Ринат. Чё там, қалайсыңдар, достар? Короче, достар, в общем, жаңа такси отырмын ғой, қаладан келдім да, алмаздар келген ғой. Сөйтіп мен ауылға дейін жеткізіп салады. Оңбаған 2000 теңгемді лағап еткізіп алып кетті, ешақпас. Қабат деген ай, бірақ түрін жаттап алдым. Келесіде көрсем, аямаймын, ё-моё. Так, короче, достар, қалайсыңдар? Ема, менің мопедім істемей қалған ғой сол. Ай, жарайды енді. Короче, достар, бүгін менде жаңалық бар. В общем, бүгін мен үйде алмазный магазин ашатын боламын. Иә, достар, давайте лайктарыңды басыңдар, әрине. Ух, ема, короче, бастаймыз. Айтпақшы, көрші менің үйімді сындырып, короче, бұзып тасташы деген. Соны көршінің үйін, короче, бірінші бұзамыз да, оның орнына, в общем, алмазный магазин саламыз, достар. Я да, ойбай, так, ноль жазып жіберейік. Все, көршінің үйі уже жоқ. Так, енді мына жерден мына жерге дейін сет төрт. Короче, өйстіп жіберейік. Піштат отсюда. Так, все. Так, короче, біздер магазин саламыз, достар, иә. Уф, ема, мен дейтін шаршап кеттім ананы қуам деп. Так, короче, бізге енді біздің үйімізді бірінші реттеу керек. Мынау уже керек емес бізге. Так, оны алып тастаймыз былай. Так. Так, мына заттарды бәрін кәдімгі жинап тастаймыз, достар. Все, жинап тастадық. Енді бізге, в общем, мына проход жоқ, мына проход тұра береді. Қалай істесек болады? Мынаны бүйтіп бүйтіп алып тастаймыз. Мынаны тұра берсін. И, достар, короче, мынаны мына бүйтіп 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 бүйтіп. Так, осылай істесек, мә, мен өзім сыймай қаламын ғой. Тоқта, маған забор керек. Күтіп тұрыңдар, достар, заб. Так, біздерде ашылып жабылатын забор жоқ па, не? Мә, оны іздеу керек қой. Так, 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 о, сразу таптым. Так, все, былайынан, короче, шығасың, и потом біздердің магазиніміз типа осындай болады, в общем. Так, короче, біздер мына жаққа бір сундук создавать етіп, в общем, так. Так, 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 менің бір басыма идеялар келіп жатқан жоқ, чё-то ше. Мынаны бүйтейікші. Так, үстеміз да. Мынаны кішкене бүйтіп созайық. Все. Так, все, достар, короче, и мынаны алып тастаймыз бүйтіп. Сосын мынаны неғып қойдым мен? Все. Кішкене өйстіп тұрсын енді, достар. Так, все, енді мен магазин тонап кетпесе болды, кейбір оңбағандар бар ғой. Так, все, енді біздерде, короче, осындай бір магазиніміздің іші осындай болады. Енді бізге керегі. Так, магазин сыртынан қарап шығайық. Оп, біздің үйіміз жақсы, жақсы, найс. Так, енді бізге сундуктар керек болады. Ойбай, ол сундуктарды алу деген. Так, қандай сундук таңдасақ болады, достар? Так, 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 так. Мынаны, мынау қандай сундук? Жоқ, бізге ондай сундук қажет емес. Бізге мынандай алмазный сундук керек негізі, иә? Вот, короче, қызықтыратындай қылу керек қой, в общем. Мына жақтан бүйтіп екі сундук қойып қоямыз. В общем, осындай бүйтіп тұрады. Все. Ой, мынаны бүйтіп жауып тастаймыз да. И мынаның ішінің барлығын бүйтіп алмазбен, достар, толтырып шығамыз. Иә. Так, бүйтіп, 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 бүйтіп бәрін бүйтіп толтырып шығайық. Ой, мынау Майнкрафт мені қуып жатыр. Все, достар, біздер бір алмаз уже толтырылды. Енді, мә, достар, мен дейтін мына мен байитын шығармын кәдімгідей. Мына алмаздар дейтін қалада арзан тұрады ғой, мына шетелдер ауылда дым дым қақпайды. Бізден ала салады или жолдан келетіндер де бүйтіп ала салуы мүмкін, достар. На всякий случай осындай магазин ашып жатырмын мен ауылға. Так, мына жаққа мына сундукқа біреуін салып жіберейік. Бүйтіп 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 бәрін таратып таратып жібереміз. Так. Все. Все, біздерде сундук уже дайын. Енді біздерге, так, мына уже біздерде текст жоқ, или жоқта, біздерде андай жазып қоюға болады негізі ше. Мә, оның атын да білмеймін ғой мен енді. Так, достар, аны Аты қандай еді? Почтальон ба дей? А, міне, таптым. Мына жаққа не? Мә саған, дерзко, дерзко. Мынау неғып багать етіп тұр? Так, в общем, өйстіп тұрады, достар. Біздің магазиніміздің беті енді ескі болғанымен, зато жаңа, жаңа, иә. Сыртының бәрін бүйтіп әлеп шығайық та, и бүйтіп кіресің, короче. О, міне, четко кетті, достар, иә. Қараңдар, бүйтіп шығасың, короче, өйстіп тұрады. И потом біздер, короче, я бірақ мынаны алып тастайын. Ош, менің заборым. Иә, мақұл, забор пока керек емес. И потом, короче, мына жазамыз: алман алмаз магазин Ринат деп қойып, достар, мына жазып жібереміз. Все, алмаз магазин Ринат. Все, енді мына жақта алмаз магазин Ринат деп тұр, мына жақта алмаздар бар. Енді бізге ішті жөндеу керек қой. Ішке кәдімгідей сундуктар толтырып тастаймыз, короче. Не керек болады? Так, достар, өздеріңіз оны біліп тұрған шығарсыздар. Ала, ашыла ма? Жоқ, ашылады, иә. Все, ашылса, мына жақтың бәрін склад қылып толтырып тастаймыз, достар. И мына жаққа астына қазір біз подвал саламыз. Так, таймсет қойып жіберейін. Сеттей, все, таймсеттей қылдық. Бізге пока работать ету керек болады, иә. Мына жаққа все қойдық. Енді біздерге кәдімгі жердің астын бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп қазып, бүйтіп мына жақтан мынадан бүйтіп алып. Так, достар, короче, бұл не алып жатыр десеңіздер, короче, как көресіздер, сет нөл. О, все, енді біз мына жаққа, достар, мынаны бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп бәрін қойып шығамыз. Барлық алмаздар, достар, осы жақта болатын болады кейін. Так, мына жаққа бәрін бүйтіп қойып шығамыз. В общем, алмаздардың барлығы кейін осы жақта болады. Және мына жаққа біздер лестница қоямыз. Так, мынандай лестница қойып алайық. Так, ё-моё, болсайшы, ей, мұны неғып қоймай жатыр? А, все, қойылды. Все, енді мынаның бетін біздер типа білдіртіп, бүйтіп жауып қоямыз. Все, мына жақта енді кейін саламын оның бәрін. Так, все, енді, достар, біздерге, короче, реклама жасау керек. Е, жительдер, что там, қалайсыңдар? Ей, е, жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Е, че там, мен, короче, ауылға, в общем, алмазный магазин аштым, короче. Келіп, в общем, көрем десеңдер, давайте, келіңдер. Короче, енді біздер, в общем, бүйтейік, біздер магазинімізді әлейік, иә. Біздер, достар, алдында кәдімгі теңте үйден, в общем, осындай тауып алған болатынбыз. Біз сыртының бәрін қазір, достар, өйстіп істеп шығатын боламыз мынандаймен. Кәдімгідей біздің магазинді көрсет дейтін, бәрінің көзі қызу керек қой. Сол үшін, достар, біз бүгін мынаның бәрін, короче, әлеп шығамыз. Мынаны қараңдар, еба, потолок болды. Ал бұдан потологын білмеймін. Ал, достар, так, тоқта, былай ағаш тұра берсін. Мына цементтердің орнын алып шығайық өйстіп. Так, все, былай, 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 былай. Ағаштар енді тұра берсін. Барлық жері мынандай радужный блок болса, в общем, болмай қалады ғой. Так, мына бүйтіп тұра берсін. Оңбаған анау. Так, мынаны бүйтіп алып алайық. Все, өйстіп тұрсын. Ал енді, так, мына жақтың шетін барлығын өйстіп істеп шығамыз. Так, все, мына шеттері болды, достар. Короче, полдың барлығын әлдеп шығамыз. Достар, сіздерге менің магазинім ұнап жатыр ма? Давайте, жазып кетіңдер. В общем, ертең сауда жүріп жатса, достар, короче, келіңдер менің магазиніме Майнкрафтта. Ол қалай кіреміз десеңдер, енді комментке жазыңдар. Өзім, короче, егер де мүмкіндік болып жатса, мен сіздерді магазиніме алып келемін. Еба, көзге дейтін кәдімгідей жағымды көрінеді мынау. Так, все, өйстіп алып аламыз. И нақты бүйтіп тоже жасап қойсақ. Ема, не болып жатыр? Мынау менің магазинім, мынау менің магазинім, өзі Ринаттың магазині ма? Так, мына жақта да өйстіп, өйстіп алып жіберейін. Так, и соңғы жағы мынаны, короче, бүйте салайыншы мен уақыт алып жүргенше. Сет нөл. Енді біздер радужный қойып шығамыз мына төбесіне. Уже қараңдар, еба, достар, менің магазинім деген. Кәдімгідей, достар. Келесіде қандай магазин салу керек ауылға, соны жазып кеттім. Короче, сыртынан көргенде, достар, былай болады менің магазинім, қараңдар. Алмаз магазин Ринат, короче, өйстіп тұрады, достар, менің үйім енді. Ебать ба. Короче, достар, в общем, сіздермен бірге болған бұл мен, Ринат. В общем, давайте видео лайктарыңды басыңдар. Давайте, достар, пока пока, чао.